Қытайдың оңтүстік шығысындағы таулы аймақтарда 5.7 балдық жер сілкінісі болды. Апаттан 4 адам ажал құшқан. Тағы 100 шақты тұрғын түрлі жарақаттар алған. Зардап шеккендердің арасында 7 турист және балалар да бар. Тербеліс ошағы Юньнань және Сычуан провинцияларының маңында болды. Жерасты дүмпулері 9.3 шақырым тереңдікте тіркелген. Қазір дүмпуден аймақтағы 4000-ға жуық үй қирап, инфрақұрылым түгелдерлік бұзылды. Сондай-ақ электр сымдары үзіліп, мыңдаған отбасы жарықсыз қалды. Қазір тұрғындар қауіпті аудандардан жаппай көшіріліп жатыр.